Ал керекелік қаржы полицейлері Павлодар ЦТО кеден бекетінің жетекші маманын пара алып жатқан жерінде ұстады. Ол шетелден әкелінген көлігін жедел рәсімдемек болған азаматтан 185 мың теңге берсен құжаттарыңды рәсімдеп беремін деп ақша бопсалаған. 39 жастағы мемлекеттік қызметкер кеден саласында 10 жылдан астам уақыт еңбек етті. Енді ол 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ола деген азаматтан Mercedes-Benz Sprinter маркалы автомашинасын жедел және кедергісіз кедендік рәсімде үшін 185 мың тенге көлемінде пара алға үшін күдіктенеді. Пара алу фактысы бойынша соңғысына қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта қылмыстық іс тергелуде.